Билікті кімге бергенімді білесіздер. Сол таңдауым өзгеріссіз қалады. Дауыс беруге келген Нұрсұлтан Назарбаев журналистерге берген сұхбатында алғашқы пікірінен айнымайтынын айтты. Экс-президент Астана опера балет театрында орналасқан нөмірі 393-ші сайлау учаскесінде таңдауын жасады. Біраз аялдап, қаумалаған жұртпен және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен тілдесті. Немере інісі Қайрат Сатыбалдының ісіне қатысты сот шешімін әділ деп бағалады. Соттың шешімін әділ деп ойлау керек. Әділ болмаса, оған сенбеген адам қарсы болып, өзінің арызын беру керек. Соттан бәрібір қайда барғанда да сот жүйесі шешеді мәселені. Сондай-ақ, экс-президент Кәрім Мәсімовке қатысты сот тергеуінің аяқталуын асыға күтіп жүр. Сөзінше, бұрынғы шенеуніктің ендігі тағдыры оны қатты қызықтырады. Я тоже жду окончания следствия суда. Тергеу мен соттың аяқталуын күтем. Оған не себеп болды және мұның артында кім тұр? Мәсімовпен бірге көп жыл жұмыс істедік. Бірақ қайдан білесің? Иса Мәсіх қасында отырған Иуданың сатқын екенін білді ме? Біз құдай емеспіз. Сондықтан да сот аяқталғанда анығын білетін боламыз.